Консерватория студент кезімізде Қазақтың ұлы тұлғалары Еркек Рахмадиев, Құдыс Қожымияров, Ғазиза Жұбанова сияқты алыптар қызмет атқарды. Және сол кісілерден алған тәрбиеміз тек қана суреткер, композитор болу ғана емес, ең бірінші азамат болу. Өз еліңді сүю, жеріңді сүю, туған жеріңнің тарихын білу. Өйткені суреткер o öz yerinin jırın jırlaydı, sözün söyleydi. Sondan da birinciden ülken jawapkerşilik, ikinciden o ülken baxtdağı dep oylaymın. Фильмнің басты кейіпкерімен жақын танысуымыз осы кештен басталды. Бұл 2022 жылдың 23 мамырында бас қаладағы Қалеки театрында өткен халық әртісі Еркеғали Рахмадиевтің 90 жылдығына арналған Таң самалатты концерт. Қазақстан композиторларының одағы ұйымдастырған шарада Ерағаңның және оның ізбасарларының шығармалары орындалды. Соның ішінде ұйым төрағасы Серікжан Әбдінұровтың Бозоқ аруы аталатын туындысының тұсауы кесілді. Әуеннің әсері бізді Бозоқ мекенінен бірақ шығарды. Елорда іргесіндегі ежелгі қоныс Серікжан Әбдінұровты әр барғанда әртүрлі сезімге бөлейді екен. Композитор осыған дейін басынан кешкен күйдің әсерімен Бозоқ аруы туындысын жазған. Бозоқ шығармасы менің өмірімде де шығармашылығымда да орны ерекше. Өйткені мен өзім үшін осы Бозоқты ашқан кезде қатты тебірендім. Алғаш рет мен Кемал Ақышевтің жаңағы тарихи археологиялық кітаптарынан Бозоқ дегенді естідім. Одан кейін осы Бозоқ деген сөздің өзі, аттың өзі музыкалы жағынан да үндестігі маған ұнады. Содан кейін мен іздей бастадым. Ол туралы кітаптар іздестіре бастадым. Серікжан Әбдінұровтың Бозоқ тақырыбындағы ізденісі әлі біткен жоқ. Композитордың бүгінде жиі оқып жүрген кітабы белгілі жазушы Шәрбану Бисенованың 2018 жылы жарық көрген «Бозоқ аруы» атты еңбегі. Автор көркем хикаятта Бозоқ мекенінен табылған ару қаңқасына тіл бітіреді. Батыр жігіт, мен сенің түсіңдемін. Мен өздерің атымды қойғанын жөгілмін ғой. Осылай десем бәлкім, тез есіңе түсірерсің. Жүгіл, қош келіпсің менің түсіме. Бірақ мен сен айтқандай батыр жігіт емеспін ғой.
менің азан шақырып қойған Шырақбек деген атым бар. Солай де. Ендіше менің атымдан жүгіл емес. Қорқыт атам азан шақырып қойған атым Бану Шешек. Біз сені бойжеткен шағыңда опат болған-ау деп шамалаймыз. Неден опат болдың екен? Бәрінде уақыты келген деп білерсің. Басымнан өткен ғасырет 10 ғасыр бойы рухымды буып келді. Мен оны өзіңе сырғып айтып, содан арлайын. Бозоқ аруы хикаятындағы басты кейіпкер Шырақбектің прототипі Кемел Ақышев. Ал оған түсінде елес болып тіл қататын Бану Шешек, археологтың қазба кезінде тапқан 800 інжу моншақпен көмкерілген қыпшақ аруы. Серікжан Әбдінұров бүгінде Шырақбектің күйін кешіп жүргендей. Өйткені ол құмжытқан құпия қаланың тарихын толық қамтитын ауқымды шығарма жазсам деген шалқар шабыттың жетегінде жүр екен. Бозоқ бұл бүкіл біздің сақ, ғұн, түркі бабаларымыздың мекені. Сондықтан да мен композитор ретінде, суреткер ретінде осы тақырыпқа бір көлемді үлкен шығарма арнауды жоспарладым. Мүмкін ол опера болар, мүмкін балет болар, әлі ой үстіндемін. Бірақ қалай болғанда да мен осы елдің азаматы ретінде осы бозоқты жырлап өтуім парызым деп есептеймін. Серікжан Әбдінұров үнемі ізденіс үстінде жүреді ау. Өйткені оның шығармаларының көбі тарихи тақырыпта жазылған. Ал енді композитордың бұл бағытқа жақын болатын себебі, ол тасын түртсең тарих сөйлейтін мекеннің тумасы. Біз оңтүстік Қазақстан облысы, қазіргі Түркістан облысы, Төле би ауданында туып өстік. Ол Қазығұрт тауының бөктері. Қазығұртты өздеріңіз білесіздер, бүкіл түркі халқының тарихы жатқан жер. Және де кішкентайымыз кезімізден әкеміз бізді Отырарға, Түркістанға апаратын. Бірінші рет Қожахмет Ясауи бір мектептің бір екінші, үшінші сыныптары шығар. Сол кезде інімізді екеміз әкем алып барған. Ол кезде қазіргідей емес, бүкіл Қожахмет Ясауи кесенесі сол мозаикалармен безендірген. Ал жан-жағында кішкентай үйшіктер, мазарлар, жаңа қорымдар болатын. Соны балалық көңілмен аралап, қызықтап көріп жүретін. Отырар ауданында туысқандарымыз болатын. Соларға да қыдырып барған кезде отырардың үстінде ойнап жүретінбіз. Бірақ ол кезде ол отырар біздің мәдениетіміздің орталығы екенін біз білген жоқпыз. Тепсең жерден құмыралардың сынықтары, неше түрлі әдемі әшекелер шығып жататын. Мен балалықпен оның барлығын бір дорбаға жинап, үйге жинап жүретінмін, әкелетінмін. Сондықтан да шығар тарихи нәрселер, тарихымыздың ақтаңдақ беттері әр уақытта бір шығармашылыма шабыт беріп отырады. Қалмай туған жер ай, жер ай, жер ай.
Серікжан Әбдінұровтың өзіндік қолтаңбасы бар композитор ретінде қалыптасуына ұстаздарының ерекше әсер еткені анық. Алғашқы аспабын алып беріп, оны музыкаға баулып бастаған өз әкесі Құттымбет. Ол басқа салада еңбек еткенімен өнерге ерекше құштар адам болған екен. Менің композитор болғаным ол әкемнің орындалмай кеткен арманы шығар деп ойлаймын. Өйткені ол кісі Ташкентте Политех институтында оқыған және оқуға бара жатқанда күнде Ташкентте консерваторияның алдынан өтеді екен. Консерваториядан шығып атқан үндерді, әндерді, аспаптың ойына, скрипка, трубалардың үнін естіп, консерваторияның алдында отырып қалып кетеді екен сабағынан. Көп сондай жағдай болды дейді. Сондықтан да мен де бірінші сыныпқа барған кезде әкем маған сыйлық ретінде гармон алып берген. Күндіз түні ол гармонды тастамаймын, ол менен үлкен, мына жерімде тұрады. Соны біресе былай ұстай, біресе былай бұрап ұстам, соны қалай ұстарын білмей де қиналғам. Кейін бір кісілер көрсетіп, былай ұстайды гармонды деп сөйтіп жаңағы шиқылдатып, соны алғашқы менің музыкадағы сабағым солай басталған. Sonra yaptığımız konserlerde iki kova oynadığımız sonra kursetik Akku Dombra. Bizim семьямызда музыка мен кәсіби тұрғыда айналысқан үш адам бар. Ол біріншіден біздің ең үлкен әпкеміз Айжан деген кісі. Серік ағамдан үлкен. Әке-шешеміз фортепиано аспабын сол Айжан әпкемізге әперген. Бірақ ол кісі бастапқыда фортепианоны ойнай келе, кейін өзінің мамандығын басқа салаға, экономикаға ауыстырды да фортепиано толығымен Серік ағамызға бұйырды. Серік ағаның сол кезде қуанышына шек жетпей толмай қуанғаны бар. Жастайына музыкаға өз болған Серікжан Әбдінұров 1983 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына композиция мамандығы бойынша оқуға түседі. Бұл жерде ол бірегей тұлғалардан тәлім тәрбие алады. Менің ұстазым Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, үй ордың тұңғыш профессионал композиторы Құдыс Қожамияров дейтін үлкен тұлға композитор болды. Сол кісінің қолында мен 5 жыл консерваторияны, 2 жыл аспирантураны аяқтадым. Екінші тұлға мен өмірімде өте құрметтейтін, сыйлайтын, мен үшін дара тұлға, дана тұлға менің пірім ол Еркеғали Рахмадиев композитор. 83 жылы консерваторияға түсем деп келген кезде менің алдымнан шығып, ол кезде ол кісіні танымаймын, бірақ сол алдымнан шығып батасын беріп әумин деген, содан кейін 2004 жыл ол кісі осы елбасы шақыруымен Нұрсұлтан қаласына көшіп келген кезде, мен ол кезде Астанадамын, осы академия музыкасында қызмет атқарам, кафедра меңгерушісі болып, сол менің қолымда болды ол кісі. 10 жыл бірге істедік. 10 жыл ерағам маған қазақтың тарихын, өнерінің мәдениетінің қалыптасуын, композиторлық мектептің қалыптасуын барлығын айтып отыратын. Серікжан Әбдінұровтың шығармашылық тұрғыдан дамуына өзінің үлесін қосқан тұлғалардың тағы бірі белгілі композитор Төлеген Мұхамеджанов. Ол студент Серікжанға сабақ беріп, кураторы болған. Одан бергі уақытта да ағалық қамқорлығын жасап келеді екен. Сол кезден бері от азамат ретінде, композитор ретінде ол кісі әр уақытта маған үлгі. Әлі күнге дейін үлгі. Сондықтан да әр уақытта алдымда Төкеңнің образы тұрады. Ол кісі қалай істереді, мынандай ситуацияда, мынандай деген сияқты. Әр уақытта ойша ол кісімен ақылдасып отырамын.
студент кезінде ерекше сондай бір өзінің еңбек сүйгіш, ұмтылысы бар жігіт екенін көрсетті. Кейіннен мен Астанаға көшіп келгенде қала әкімі орынбасары болып жұмыс істеген кезінде маған бір күні сол Сергежан келді. Ой, не болды? Ой, аға, мен осы Астанаға көшсем, осы Астанада өзімді талаптанып көрсем, жолымды іздесем деп. Мен шын айтқанда өте қуандым. Өйткені Астанаға осындай талантты жастардың келгені, ол Астананың Астана болып қалыптасып қалғанының белгісі деп сезіндім. Содан бері биыл енді 20 жыл болыпты. Есептеп қарасам, осы өмірімнің, саналы өмірімнің барлығы осы Астанада, қазіргі Нұр Сұлтан қаласында өтіп жатыр. Оған мен өкінбеймін, өйткені композитор ретінде, суреткер ретінде менің бұл қалада екінші тынысым ашылды. Серікжан Әбдінұров тырнақалды туындыларын консерваторияда оқып жүрген кезінде жазған. Оның шығармалары сол студенттік шақтың өзінде үздік атанған. Бүгінде ол бірқатар халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты. Студент кезімде өзімнің композитор боларыма онша сеніңкіремей де жүрдім ба, мүмкін бір іште бір қобалжу болған болу керек. Ал 1987 жылы мен ол кезде екінші курстамын, Москвада консерваторияда аспиранттардың халықаралық конкурсы болды. Ол кезде менің ұстазым Құдыс Қожамияров сол конкурсқа қазылар алқасына мүше болып шақырылды. Және дегі консерваторияда оқып жатқан студенттердің барлығының шығармаларын, ноталарын, записьтерін алып кетті. Мен екінші курстамын, сол Естайдың құсыни қорлан әніне дауыс пен фортепианоға вариация жазған болатынмын. Сол шығармам жаңадан біткен кез, сол Құдыс ақсақал айтты, осы шығарманы ұсынамыз деді. Жарайды деп дайындап, нотасын бәрін беріп жібердім. ...1987 жылы өткен бүкілодақтық композиторлардың конкурсында студент Серікжан бірінші орын алады. Содан бір жыл өткенде жас композитор тағы да үздік болады. Бұл жолы ол «Жігер жастар шығармашылығы» республикалық фестивалінің жеңімпазы атанады. Бекболат Тілеухан бәріміз бірге жатамыз жатақханада. Күнде Бекболаттың орындауында анау Ақтамбердінің термесін тыңдап отыратын. Сол маған қатты әсер ететін. Көлдір гүлдіргіс нетіп, күреңді мінерімі кеміз деген сол тақырыпқа мен скрипка, виолончель, фортепиано, домбыра дауысқа арнап квартет жаздым. Конкурс болатын кезде оны бітіп, сол конкурсте ол Алматыдағы Қазақстан композиторлар одағының залында болды. Онда Анатолий Бычков дейтін сол үлкен композитор конкурстың төрағасы болды. Сол конкурсқа мен де басқа студенттер сияқты өзімнің шығармамды бәйгеге салдым. Серікжан Әбдінұровпен мен өзімен тікелей таныспай тұрып, алғашқы рет оның шығармасын мен таныстым. Ол кезде ол студент еді. Студенттік шығармасы шекті аспаптарға арналған квартет болатын. Сол шығарманы тыңдаған кезде өзінің үні бар, өзінің қолтаңбасы бар бір студент композитор бұл кім болды екен деп таңғалғанмын. Бүгінде сол алған бағытыменен келе жатқан Серікжан Қазақстанның белді композиторының бірі. Серікжан Әбдінұровтың қоржынында 350-ге жуық шығарма бар екен. Оның ішінде музыкадағы барлық жанр қамтылған деп айтуға болады. Композитордың інісі Әлібимен бірге жазған «Әппақ» аталатын операсы бар. Ол Ғабит Мүсіреповтің «Қыпшақ қызы Әппақ» атты тарихи драмасының негізінде дүниеге келген. Серікжан Әбдінұровтың және бір операсы Елордаға арналады.
оның атауы «Махаббатым менің». Композитордың басқалаға жасаған тағы бір тартуы «Бағорда» мюзиклы. Оны кезінде астаналық филармония сахналаған еді. Серікжан Әбдінұров «Көкбөрі аңыздар» аталатын балетте жазған. Сонымен қатар оның бірнеше симфониясы бар. Симфониялық шығармалар дегенде Серікжан аға туралы ерекше атап кететін бір ерекше оқиға бар. Себебі бұл жаңалық. Біздің қазақстандық симфониялық мектепте, композиторлық мектебінде бұл жаңадан тың дүние. Серікжан ағаның шығармашылығына пайда болған тың дүние симфониялық дастан деген шығарма. Егер Евгений Брусиловский, оның шәкірттері, Еркеғали Рахмадиевтар симфониялық күй деген шығарманы дәріптеп жазса, Серікжан ағаның туындысы симфониялық дастан деп аталады. Әрине, бұл шығарманы әрі де дәріптеп, кеңінен орындап, насихаттап, талдау керек. Бұл әрине болашақтың ісі. Тарихатты білмедің, қақиқатқа кірмедің, пір бұйрығын ілмедің, дертің бұлар Қожа Ахмет. Барлық шығармаларының ішінде алып қарасақ, өте сондай қазаққа бір ерекше жақын тарихына, рухына жақын шығармалар, атауларының өзі Фарабиден бастап, кейінгі Арыстан Баб осындай үлкен шығармалар жазып, өйткені ондайға мысалы талаптан баратын адамның әрине ар жағында үлкен бір керемет сезімталдық рухы болу керек, білімі болу керек. Серікжан Әбдінұровтың шығармашылығы қазақ халқының ғана емес, түркі әлемінің тарихымен тығыз байланысты. Ол ежелгі сахундардан, түркі қыпшақтардан бастап, бүгінгі тәуелсіз Қазақстанға дейінгі аралықтағы шежірені музыка тілінде сөйлетіп келеді. Өнерсүйер қауым композитордың сахтар, түркілер шеруі, қыпшақтар, Арыстан Баб, Қожа Ахмет Яссауи, Фараб Отырар, Баласағын, Бозінген, Балбал, Керей Жәнібек, Жер ана, Мәңгілік күй сияқты туындыларын жақсы біледі. Бұқсы әр түрлі жанрда жазады, симфониялық, инструменталдық, көбінесе, бірақ енді ән, романс жанрын өте өзі күсейіп, жақсы көреді деп білемін. Өйткені көптеген әндері бар, көптеген романстары бар, өзінің ең бастысы қалыптасқан стилі бар. Бұқсының музыкасын әрдайым тануға болады. Өйткені музыкасы бір стилде, бір ағымда жазылған, сондай лирикалық. Әуені ерекше, онда құлаққа жағымды болып естіледі. Композитор Серікжан Әбдінұров шығармалары арқылы жас ұрпақтың тәрбиесіне де өз үлесін қосып отыр. Осы орайда атап өтетін тағы бір жайт, ол балаларға арнап музыкалық туындылар шығаратын аздың бірі. Серікжан Әбдінұров жақында ғана Балапан арнасының әнұранын жазып шықты.
Сережан Кутымбетович один из немногих. Сережан Кутымбетұлы балаларға арналған хор музыкасын жазатын санаулы қазақстандық композиторлардың бірі. Бұл өте маңызды жағдай, өйткені балалардың қалыптасуында әннің орны айрықша. Серікжан Құтымбетұлының тағы бір ерекшелігі ол музыкалық тенденциялардан да қалыс қалмайды. Сондықтан мен Серікжан Құтымбетұлын композиторлық өнерге жан тәнмен берілген адам деп бағалаймын. Серікжан Әбдінұров шығармашылықпен қатар ұстаздық етуден де жалықпай келеді. Композитор еңбек жолын 1992 жылы Шымкенттегі музыкалық колледжден бастаған. 1999 жылы Елордаға қоныс аударған ол осы уақытқа дейін Қазақ ұлттық өнер университетінде шәкірт тәрбиелеуде. Оның шәкірттері еліміздің әр аймағындағы өнер ұжымдарында еңбек етіп жатыр. Олардың арасында халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаттары бар. Композиторлар дайындайтын бізде Құрманғазы атындағы Алматыдағы ұлттық консерваториямыз бар және осы Нұр-Сұлтан қаласында Қазақ ұлттық өнер университеті. Бұнда білікті мамандар істейді. Кеше ғана осында Еркеғали ағамыз қызмет жасап кетті. Кеңес Дүйсекеев ағамыз қызмет жасады. Енді ары қарай біз жалғастырып келе жатырмыз ол кісілердің жолдарын. Серікжан Әбдінұров ұстаздық қылуда, студенттік шағындақ бастаған деп айтсақ та болады. Оның дәлелі өз інісі белгілі композитор Әлиби Әбдінұровты қамқорлығына алып тәрбиелеуі. Өзі әскерде қызметтік борышын өтеп жатқан кезде, мен әлі мектептің бірінші сыныбын аттаған кезде әскерден хат жазады. Әке шешемізге Әлібиді музыкалық мектепке беріңдер. Мен әскерден келген соң оны өзімен бірге Алматыға алып кетемін. Дәл солай болды. Серік аға бірінші курстан кейін әскерге кетеді. Екі жылда әскерді өтіп болған соң қайтып келіп, оқуын екінші курстан жалғастырады. Мен екінші сыныптан бастап Алматыдағы Ахмет Жұбанов атындағы республикалық музыка мектепте білімді аламын. Үйдің кенжесі, үйдің еркесі болған баланы алып келіп, басқа қалаға алып келіп, интернатқа кіргізіп жіберу, ол біріншіден батылдық. Мысалы, кәсер ғам айтады, егер қазір маған осында бір баланы қолыма ұстатып, тәрбиелі десінші, олай келісін бермейді дейді. Ал ол кезде мен жаспын дейді. Қазір сол Сержан ағамыздың артынан ілесіп, бірге жұмыс істесіп, бір кафедра, бір оқу ғимаратында қызмет етеміз. Ол кісі үлкен жас, тәжірибелі, жас әнші деп ешкімді бөлмейді, әрдайым бәріне көңіл бөледі. Кісі оқушы кезімнен бастап өзінің романстарын, әндерін беріп, маған орындатқан. Мен әлімге дейін ол кісі өзімнің репертуарымда Серікжан ағамыздың әндерін өзімнің болатын концерттеріне әрдайым қосып жүремін. Хочется также. Атап өтетін тағы бір жайт, Серікжан Құтымбетұлы шығармашылық процеске өте белсенді түрде қатысады. Туындыны жаздым, осымен менің жұмысым бітті деген жоқ. Дайындыққа келеді, пікір алмасады. Шығармаға өзгеріс қажет болса, оны енгізеді. Сондықтан да мен Серікжан Құтымбетұлымен танысқаныма және шығармашылық байланыс орнатқаныма өте қуаныштымын. Серікжан Әбдінұров консерваторияда оқыған кезінде композиторлық одақтың өміріне араласып, Нұрғисат Лендиев, Кенжебек Күмісбеков, Базарбай Жұманиязов, Мансур Сағатов сынды бірегейлердің өнерін жіті бақылап жүріпті. Енді міне, бүгінде оның өзі Қазақстан композиторлар одағының төрағасы. Ол бұл жауапты қызметті 2020 жылдан бері атқарып келеді. Қазақстан композиторы одағы, өздеріңіз білесіздер, 39 жылы құралған. Кезіндегі Ахмет Жұбанов, Мұқан Төлебаев, Латиф Хамиди сынды ұлы
tulgalarımız bas kosup kompozitorların kurgan. Odan ki Еркебай Рахмадиев, Кудус Кожамяров, Гайза Жубанов сынды алып tulgalar jalgastırdı. Mine kazir yende Kazakistan kompozitorların 83 yıllık tarihi var. Өсіп атыр, дамып атыр. Биыл қазақ композиторлық мектебінің дамуына үлкен үлес қосқан екі бірдей тұлғаның мерейтойы. Ғазиза Жұбанованың 95 жылдығы, Еркеғали Рахмадиевтің 90 жылдығы. Осыған байланысты Қазақстан композиторларының одағы түрлі форматтағы концерттер өткізіп жатыр. Мен барлық біздің концерттерде Қазақстан композиторлар одағының жаңағы жалпы өмір даму жолын көрсету үшін аға буын, орта буын жастардың шығармаларын бірдей қосып отырамын. Бізде талантты жастарымыз көп. Олар әлемдік музыканың барлық тілін, композицияда қыр-сырын меңгерген дарын тұлғалары. Бірақ оларға мүмкін кішкене насихат жетпей жатуы мүмкін. Сондықтан да жастарды әр уақытта қосып отырамыз. Олардың өсуіне, өркендеуіне, шабытына бір қуат алатындай жағдай жасауға тырысып отырамыз. Бүгінде композиторлар одағының 200-ден аса мүшесі бар. Серікжан Әбдінұров олардың шығармашылықпен айналысуына мүмкіндік жасау мәселесінде назардан тыс қалдырып жатқан жоқ. Соңғы кездері Қазақстан композитор одағына мынау шығарма жазу үшін тапсырыс беру мәселелері өте қиындап кетті. Өткені күрделі сахналық дүние жазу үшін мысалы опера, балет, симфония оған мынау үкімет тарапынан, театрлар тарапынан тапсырыс болса, сонда музыка тез жазылады және де үлкен шабытпен, жігермен. Егер де композитор өзі жаза берсе, ол ұзақ жылдар жазуы да мүмкін. Ал егер де оны театр ұжымдары орындаймыз, қоямыз деп шабыттандырып отырса, ол тез жазыла және сапалы жазылуына да мүмкін деймін. Өйткені оған әлемдегі дәлелдер өте көп. Мысалы кезіндегі Моцарттың реквиемі барлығы тапсырыспен жазылған. Бүгінде Қазақстан композиторлар одағының басқарып отырған ол өзінің нақтылы орнында отыр деп санауға болады. Неге десеңіз, оның алдына қойып отқан жоспарлары, ол жоспарларды орындау мүмкіндігі ол елдің бәрінің қолынан келе бермейді. Әсіресе қоғамдық ұйымды басқару бүгін күнде өте қиын. Серікжан осы міндетін жақсы атқарып жүр деп ойлаймын. Оғыздың Бану Шешек атты қызы болғанын, оның 16 жасында сезім еркіндігіне талпынғаны, ғұмырлық жарын өзі таңдаған үшін зұлымдықтың оғынан мерт болғанын, батыр жігіт енді сен анық білесің. Сен топырақ астынан аршып алған көне қала жұртының 10 ғасырға созылған осындай құсалы сыры бар. Осыны өзің айтып, мен шерімнен арылдым. Қош, қош Бану Шешек. Қош Оғыздың аяулы перизаты. Қош Бозоқ аруы. Қош. Сенің тәнің 10 ғасыр бұрын өлгенмен рухың мәңгі тірі. Ол көне қала үстінде ұшып жүрері аян. Рухтар өлмейді. Мен осыған сенем. Фильмнің басты кейіпкерімен жақын танысуымыз осы кештен басталған. Және осы концертте тұсауы кесілген Бозоқ аруы туындысының әсерімен біз Бозоқ мекеніне барған едік. Түсірілім барысында композитор Серікжан Әбдінұровтың ерекше сезімге бөленіп, терең ойға батқанын көрдік. Бұл жаңа бір туындының толғауы болар.
Мен қазір енді Бозоқтың даласында отырмыз ғой. Бұның әр тасы, топырағыда барлығы біздің тарихымыз. Бұл жерде біздің сақ бабаларымыз, ғұн бабаларымыз, түркі бабаларымыздың аттарының тұяқтарының іздері жатыр. Сондықтан да бұл үлкен қазір тебіреніс үстінде ме, толқу үстінде ме, ал енді осының барлығы енді жайлап бір өзінің музыкада бір орнын табатын шығар деп ойлаймын. Өйткені мына алған әсердің барлығы мен үшін өте құнды да маңызды.